Ассалаумағалейкум, достар! Бұл сіздермен Киера. Бүгін біз, бүгін 24 тамыз, тамыз, иә, Free Fire'дың туған күні, достар. Мынандай бесплатный персонажи деп болады, а мен өз купон алып қойған. Мынандай бесплатный персонажи деген мынандай жаңа нелер шықты, мынандай, мынандай дегендей ғой, достар. Мынандай қызыл пирог алып жатырмыз, мынандай эмоция, годовщина. Достар, мен джекпоттан мынандайды ұтып алдым. Сәлем, сәлем, достар, сәлем, бәріне сәлем! Бүгін біз Free Fire ойынын ойнайтын боламыз. Ол үшін сіздер лайк басу керексіздер, комментарий жазу керексіздер, подписаться деген тіркеліп, колокольчикті басыңыздар. Ал біз кеттік. You, you, you. California dreaming about you. Сәлем, сәлем, достар! Бұл сіздермен Кивера. Бүгін біз Free Fire ойын ойнайтын боламыз. Бүгін күшті, сәтті күн, достар. Бұл күнді өткізіп алмай, жақсылап тұрып бұл видеоны көріп, өткізбей, мынау картинадан көріңіздер. Осындай бізде пирог болады, қызыл пирог алып жатырмыз. Еще мынандай жаңа второй годовщина деген бермуды шықты. Жаңа не шықты, сондай режим да, достар. Ал біз кеттік, достар. А мен пока паузаға қоя тұрайын, сіздер долго болмау үшін. Біріншісін көрейік, бермуды же, или надо ойнап көрейік па? Жоқ, надо көрейік бірінші классический бермудыда. О, сразу кірді. Тоқтай тұрыңыздар, қазір кішкене етейін. Достар, міне, видеомызға келдік. Көріп тұрсыздар, міне, видеомызға келдік, достар. Егер де бұл видео ұнаса, комментария, лайк басып қолдап кетейік. Смело лайк, достар, қанеки, смело лайк басайық, достар, ұмытпаңыздар. Ане, андай пирог шығады, мен көрсеттім ғой фотодан сіздерге. Андай пирог шығады қазір. Ане, ане тұр, ане, ане тұр, ане. Қалай көрсетсем болады сіздерге? Міне тұр ғой, міне, ане тұр ғой. Соны барып сындыратын боламыз. Мына фотода осындай болды ғой, міне, қараңыздар. Вот сондай, міне, осындай фотода болады. Мынандай не сындыратын боламыз, осындай пирогты, и қызыл пирог аламыз. Міне, міне, сынды. Қызыл екі пирог берді даже, достар. Тез жинап аламыз. Қанекей, достар, тез жинап алыңыздар, бұндай нені өткізіп алмаңыздар, шансты. Free Fire халява шанстан. Қанекей, жинап алыңыз. Міне, сары пирог те беріп жатыр бізге. Сол үшін өте күшті, күшті халявалар дейік та, достар. Бұл видео ұнаса, өте лайк басып, комментарий жазып кетейік. Так, келесі пирогымызға барайық. Қызыл тағы да бар шығар бұл жерде. Мен жаңа сразу көрдім ғой, байқап қойдым. Мынандай, мынандайдың арасында бар, кішкене ол, бірақ үлкен болып көрінбейді сіздерге. Так, бірінші оружие алып алайық. Хотя бұл бермуды рейтинг, рейтинг түсіп қалушы едік па, иә? Так, о, земде тут. Так, о, дробаш берді бізге сразу. Керек, дробаш керек, қойып қояйық. Ешкім жоқ па? Абайсақ бол, мынау бауырым айтамын болып. Так, кеттік ары қаратай. Қызыл пирогымызды қарайық, қайда екен? Так, қызыл пирог қайда? Көрінбейді ғой қызыл пирогымыз. Мен екеуі ақ қана қалдым қызыл пирог, қалғандары көрінбейді. Жоқ, адамдар алып жатыр ма, білмейсің да ғой. Қарайық, былай, былай шығады. Мүмкін шығып қалар. Вообще көрінбейді ғой, достар. Біз пирогтан деп жатырмыз. Пирог керек бізге. Қайдасың, пирог? Қайдасың? Өтініш. Пирог, қайдасың? Қайдасың, пирог? Қызыл нелер болып қандай картада? Қайдасың, пирог? Дейік та. Қызыл пирог. Мен сені тапсам, мен саған обмен жасаймын да, өзіме күшті набор алып аламын диджейдің. Так. Қайдасың, қайдасың? И граната алып аламын. Қызыл көп жинасам. 25-еуін жинасам, бізге дәл жетеді ғой. О. Жоқ, о, маған М40 керек обязательно. Обязательно керек қой маған. Менде что-то дальний жоқ қой, жай дальний ала салайын. Дробаш керек жоқ пока маған. А то дальний жоқ менде, мына андай ататын ше болмайды да, стрел жақын. Так. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Қайдасың, пирог? Табуға әлек болдық қой мынаны. Сразу ұстау едік с первого попыткадан. Екеуін. Тағы да шығарып аламыз, достар. Екеуін шығарып аламыз тағы да. Т-т-т-т, қайдасың, пирог? Қайдасың? Әу, ну, шықпай кетті ғой. Қашанға дейін іздеп жүрміз? Пока мен пауза қоя тұрайын, достар. Достар, міне, пирог таптық біз. Міне, таптық. Видеомызға келіп, міне, таптым наконец. Зор. Таптық. Так. Төртеу, төрт пирог бар пока. Тағы тап, а, не таптым. Ох, сразу таптық қой что-то. А, адам жүр екен ғой мына жерде. Ах, сұмырай. Е, қашпаса мен? Мен қашамай. Блядь, Эндрю, қайдасың? Көтімді аяқ қой бергесе. Қайда ол? Қашып кеткен шығар. Қорқып қой жүр. А, не жүр ғой? О, шелек. Дәл тигізді ғой. Достар, пока. Төртеу алдық, иә, иә, төртеу алдық. Тағы да келесі рет ойнайтын боламыз, а мен паузаға қоямын. Достар, міне, видеомызға келдік, уф дегенде. Иә, уф дегенде видеомызға келдік. Так. Мына жерде қазір біз пирог алатын боламыз. Қызыл пирогпен что-то әлек болдық қой, енді сары пирог ала берейік сонда, мейлі. О, біреу жүр ана жерде. Қайдасың, ей, қызыл пирог? Маған керексің. О. Так. Маған көлік керек. Так, қазір көлікке отырамыз. Так, кеттік. Спорткарымызға. Что-то жоқ па мына жерде? Жоқ, жоқ. Қайда ол? Таба алмай жатырмыз ғой. Әлек болып отырмыз ғой. Әне. Охо. О, алдық екі пирог. Тағы бір пирог алу керек еді сондай. Табу оңай емес қой прям. Оңай емес. Сіздерге оңай шығар, что-то маған оңай емес сияқты. Маған сары пирог оңай. Оружие бар бізде, соны бірге бере салады. Так. Осыны шөптің арасында болу керек ол. Кішкентай. Да, кішкентай. Қалай, пауза қоямын. Достар, міне, видеомызға келдік. Не керек? Алдында. Алдында. О! Қаншама пирог берді ғой. Санауға да үлгермедім. Әлі тағы керек. Так. Так, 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 керек болып тұр тағы. Қызыл пирог дәмді ғой. Дәмді. Оны айып бастаймыз біз, жемейміз. Общем. Так, тағы табу керек. Ой, ұзақ болып кетті ғой видеомыз. Табу оңай емес. Пока пауза қоямын. Әттең, достар, міне, біз жинағанша жинадық, енді көрсететін болған. Так, көрсететін боламыз. Обмен. А, жетеді екен, міне. Набор алам. Болды, алдым. Не, осы наборға көрсетемін сіздерге. Іздеп жүргенім осы наборға. Қане, ашып набор. Міне, ол үшін біз бір минут. Құрметті достар, міне, мен набор алып алдым. Келесі обменімізге көшейік. Ол бізде рюкзак қой. Рюкзакқа айырбастай аламыз. Маған да жетеді екен. Бітіріп тастайық бәрін жекеп. Так, міне, алдым, достар. Так, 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 мынаны ала салайық. Кеттік, көшейік. Т т т т т енді та осымен, достар, видеом аяқталады. Айтпақшы, достар, осымен видеом аяқталады. Давайте, достар, сау саламат болыңыздар. Лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер, бұл набор ұнаса және қызыл пирог та ұнаса, пайдасы тиеді екен. Және бәріне сау, пока пока.